Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Судың не себепті сұрауы бар екені туралы әңгімелейтін боламыз. Мұхаммед пайғамбар миғражда жүргенде таразы мизамды көреді. Онда періштелер бір момынды сынаққа алып жатыр екен. Момынның сауап ісі көп болса керек. Таразысы едәуір басым түседі. Оның жүзі бұл жанып, пешке анық крем ғой деп ойлайды. Кенет толқынын тулатып су келеді. Ол таразысының екінші басына жайғасады. Басымдық енді мына жағына ауысады. Момын шошып кетіп, «Уа тәңірім, бұл қалай болды?» деп жаны қалмайды. Сонда Құдайдан әуез келіп, «Ей құлым, бұл өзіңнің пәни дүниеде ысырап еткен суың. Судың да сұрауы бар» деп жауап береді. Пайғамбар миғраждан келген соң ел жұртын жинап, суды ысырап етпеу, таза ұстау туралы насихат айтыпты. О залда Тәңірі тағала Әбілет пен Тәбілет деген екі мақлықты жаратыпты. Оларды жер жүзіне таратыпты. Жердегі барлық нығметті екеуінің қажетіне қаратыпты. Бірақ олар шүкіршілікті білмейтін, ысырапты көзге ілмейтін көрсоқыр еді. Әсіресе суды бүлдіріп былғапты. Арам ісінен түңіліп, су да оларды қарғапты. Қарғысы қабыл болып, күндердің күні толып, Әбілет пен Тәбілеттің ажалы жетіп, көктей солып екеуі Тәңірдің алдында барады. Бұлардың күнәсі көп еді, сондықтан барар жері тозақтың төре еді. Жаһаннамда бұлар қатты шөлдейді. Құдайға жалынып, бір жұтым су болса деп тілейді. Сол сәтте оларға су келеді. Бірақ бір тамшы да бермейді. Әбілет пен Тәбілет, «Уа су, неге шөлімізді баспайсың? Бізге рақым ет» деп жалынады. Су, сендер жер бетінде жүргенде менің қадірімді білмедіңдер. Сондықтан да су бермеймін деп кері бұрылатын. Әбілет пен Тәбілет сол кезде барып судың қадірін білген екен. Адам дүние салар сәтінде қатты шөлдеп қиналады деседі. Егер бұл дүниеде суды ысырап етпесе, өлер сәтінде шөл қыспай бұл сынақтан аман өтіп кетеді екен. Әрі қарай су туралы қызықты мәліметтер. Сусыз өмірді елестету мүмкін емес. Ол біздің өміріміздің және ағзамыздың негізі. Қазірдің өзінде ғалымдар оны зерттеп, жаңа деректер табуда. Адам ағзасының 70% су, барлық аурулардың 80%-дан астамы су арқылы беріледі. Осы аурулардан қаза болатын адамдар саны шамамен 25 миллионды құрайды. Орташа есеппен алғанда адам бір жылда шамамен 60 тонна суды пайдаланады. Жердің 70%-ын сулар қоршап тұр. Ішуге болатыны 1% ғана. Егер барлық әлемдік мұздақ еритін болса, мұхиттың деңгейі 60 метрден асады. Сонымен бірге жердің 1/8 бөлігі судың астында қалады. Сусыз адам 2-3 күн ғана шыдай алады. Ыстық су суық судан гөрі тез қатады. 1 миллиард адам таза ауыз суына қолын жеткізе алмай жүр. Айтпақшы, соңғы жарты ғасырда суға байланысты 20-дан астам соғыс болды. Медузалар 99% судан тұрады. Жаңа туылған нәрестенің денесінде судың 86% болады. Қартайған адамда 50%-дай. ЮНЕСКО деректері бойынша ең таза су Финляндияда. Табиғатта судың шамамен 1330 түрі бар. Ол сутегі мен оттегінің химиялық қосылысы. Адам ағзасының дұрыс жұмысы үшін тәулігіне 2 литр таза суды ішу ұсынылады. Ең қымбат судың бағасы $90 1 литрі, және ол Лос-Анджелесте сатылады. Өндірушілердің айтуынша ол мінсіз тазалық пен мінсіз дәмге ие. Өзі қымбат тастармен безендірілген. Ол суды бай адамдар көбінесе шөлді қандыру үшін емес, мәртебесін көтеру үшін сатып алады. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.